Жамбыл облысында әскерге кеткен сарбаз 8 айдан кейін ауыр жағдайда ауруханаға түскен. Жақындарының айтуынша, соққының салдарынан ұлдарының қабырғасы сынып, бауыры ісіп кеткен. Ең сорақысы, бұл істі жылы жапқысы келген әскерилер туыстарына тіс жармастан сарбазды ауруханадан алып шығып, емшілерге апарған екен. Баласына еміздеген ана мұңын әріптесім Бауыржан Жақсымбет тыңдап келді. Шырылдаған ана шала жансар күйде жатқан ұлының жағдайын ойлап күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылған. Қазан айында Жамбыл облысындағы 91-де 678 әскери бөліміне отан алдындағы борышын өтеуге кеткен ұлы Ерлан Бекеевтің маусым айының басында ауырып жатқанын естіген. Әуел баста құлап қалдым деген сөзіне сеніп жүре бердік деген Гүлжәмилә Бәйленова кейіннен жағдайының нашар екенін сол жақта тұратын туысынан естіген. Нәр татудан қалған ұлым да кейін әскери бөлімдегілердің аяусыз соққыға жыққанын мойындады дейді. Ал ұрған кісілер ұлымды әбден қорқытып тастаған деп отыр. 3 жылдық контракттегі сержант баламды ұрған. Басына тепкен, ішіне тепкен. Баланы сөйтіп қорқытқан, балаға айтқан, сенің әлі 4 айың бар, қазір 8 ай өтедің. Егер айтатын болсаң, қалған 4 айыңда саған азап берем, военный билет бермеймін, характеристикаңды жамандап жазып берем деген баланы қорқытқан. Бапкер болғысы келген ұлым жоғарғы оқу орнына түсе алмай қалды дейді анасы. Бүгінде әскерге барғандарға оқуға түсу мүмкіндігі қарастырылған естіп, бірден өз еркімен отан қорғауға кеткен болатын деп отыр. Тіпті соңғы уақыттарда 5 жылға келісіммен әскерде қалуды да көздеп жүрген еді дейді. Бірақ аяусыз соққыдан кейін жағдайы нашарлап кеткен. Ал әскери бөлімдегі ақ халаттылардың қолынан емдеу келмеген соң қызметкерлердің емшілерге апарғанын айтады. Операция деген болмайды деп өздері емшіге апарады баланы. Емшіге апарса бастан сатырысын алған, үш қабыртқасы сынған баланың, өт қозғалған, бауыр ісіп тұр деген. Тым бала жазылмағаннан кейін, баланың жағдайы төмендей бастағаннан кейін ол таразға ауыстырады. Жамбыл облысындағы ауруханалардан ем таппаған жандар оны Алматыға ауыстыруға келіседі. Бірақ анасы жағдайы мүшкіл баланы қазір Жаркент пен Алматының арасында ары-бері сүйреп әбден мезі қылғанын айтып отыр. Аспатпаған бала әбден қалжыраған дейді. Ал қорғаныс министрлігінің мамандары болса, Ерлан Бекеевті ешкім ұрып соққан жоқ деп отыр. Тек кезекшілікте тұрған кезде басын ұрып алған дейді. Ерлан Бекеевті ешкім ұрып соқпаған. Бұл біріншіден осы факт бойынша Тараз гарнизон әскери полиция өкілдері тексеріс өткізді. Тексеріс барысында билігін асыра пайдалану фактісі де орын алған жоқ. Және де ұрып соқпаған дәлелденді. Себебі бұл қалай анықталды? Себебі компьютерлік томографияға түсіру барысында патологиялық көрініс анықталған жоқ бұл жерде. Кезекшілікте тұрған кезде ұрып алған деген бар. Басын соғып алған кезекшілікте тұрған кезде. Әбден қалжырап жатқан ұлын өз көзімен көрген Гүлжәмилә Бәйленова мұнымен келіспейтіндігін жеткізді. Ешкіммен қақ соғы жоқ жігітке осынша қиянат жасағандар заң алдында жауап беруі тиіс дейді. Бауыржан Жақсымбет, Сергей Шуйский, Информбюро.